Hi guys десемші. Батышша не хабар деймін ба? Сәлем достар, мен Олжас Омарұлы. Бүгін сіздермен мен үшін маңызды болған 3 кітаппен бөлісем. Үшінші орында бізде әлемдік классикалық әдебиеттің бірегей жазушысы ол Джек Лондонның Мартин Иден деген шығармасы. Бұл шығарма неге ұсынып отырмын? Жастар қауымына алдына мақсат қойып, өзінің болмысын ашып, қандай да бір мамандық иесі боламын деген жас талапкерлерге өте пайдалы кітап болады деген сенімдемін. 8 деген балл беремін. Өйткені адам оқып кеткен кезде екі түрлі ойда болып қалуы мүмкін. Екіншісі ол орыс әдебиетінің белді өкілі Лев Николаевич Толстойдың крейцер соната шығармасы. Ғашықтық пен құмарлық тақырыбы ашылады. Ғашықтық дегеніне, құмарлық дегеніне осы тақырыптар ашылады. Және де қызғаныш мәселесі, жалпы махаббат мәселесі. Одан кейін әр нәрсенің өзінің атауымен аталған шығарма болып есептеледі. Лев Николаевич Толстойдың шығармасына 9 балл. Бірінші орында ол Мұхтар Мағауиннің Көк мұнар шығармасы. Әр адамның санасының отарсыз дамуына өте жақсы әсер ететін кітап. Біздің ұлттық тарихымызға, ұлттық болмысымызға бағдар беретін шығарма. Санамды отарсыздандырам деген әрбір студентке пайдалы болады деген ойдамын. Көк мұнарға 10 балл. Айтылған кітаптарды сен оқыдың ба? Немесе оқымасаң да бір жерден естіген боларсың. Сол үшін міндетті түрде осы тізімдегі кітаптардың 3 пен 2 болмаса да 1-ді оқуға міндеттісің деп ойлаймын. Сол үшін саған қызық болса пікір қалдыр, үпілді бас, бөліс. Сау бол.